болған жоқ, мен білмеймін. Одан кейін көре алдыңыз ба балаңызды? Тілдесе алдыңыз ба? Негізі тілдесуге бардыңыз ба? Көрдіңіз ба? Кездесу ұйымдастырды, кіріп шықтық, болды. 5 минут. Не айтты ол кісі? Не айтып үлгерді? Айтқан жоқ. Өкініш еш нәрсесін білдірген жоқ. Ау, Өкінішін еш нәрсесін білдірген жоқ па? оларды айтатын сөзде болған жоқ. Сіз не айттыңыз? Білмеймін, қазір есімде жоқ не айтты. Сөйлей де алмаймын. Мына сұлтанның сандырағы рас болса ше достар, бұл жерде үш мәселе бар. Біріншіден, жалпы осылай күліп отқанына қарап, бұл да қайбір сау сүйірдің боғы дейсің деп ойлап қаласың. Енді не деген адам Құдай басқа салмасын, ауру ма деп та айтып отыр ғой. Кек алмақшы болдым, осындай қадамға бардым, өлім жазасына кессеңдер кесіңдер деп. Енді Қазақстанда өлім жазасының жоқ екенін біліп тұрып осылай айту әрине оңай. Сосын жалпы бала шағам үшін, отбасым үшін осындай қадамға бардым деп отыр. Бірақ сол жақсы көрген бала шағасын тастап Индонезияға қашып кеткен емес пе еді? Сол жақтан ұстап әкелді ғой. Сонымен қатар енді жүйкем тозып, миым істемей қалды, амалым қалмады деген әңгімені айтып отыр. Бірақ та сол 4 адамды кезек-кезегімен әрқайсысын әр уақытта өлтіріп, сосын мәйіттерін әр жерге кілемге орап, жаңағыдай жасырып, банк құжаттарын алып, карталарын алып, пайдаланып, мал мүліктерін сатып, ақша істеу деген бұл енді жүйелі түрде жұмыс істеген адамның бейнесі. Ал қазір енді айтып отқан әңгімесі мынау. Бұл біріншіден. Екіншіден, жалпы басты сұрақ, ол кінәлі ма, кінәлі емес па дегенде емес. Өйткені ол кінәлі және де ең ауыр қатаң жазаға лайықты деп есептеймін. Басты сұрақ менің ойымша, оның қасындағы жұбайы, әйелі қаншалықты бұл қылмысқа қатысы бар және ол жазалана ма? Ал үшінші мәселе, жалпы осы оқиғадан біздің қоғам сабақ ала ма? Бұндай оқиғалар өкінішке орай соңғы жылдар көбейіп жатыр. Мен айтар едім, қазіргі жастар негізі жеңіл өмір сүргісі келеді. Әке-шешесінің мойнында, пенсияларында жалақысына қарап өмір сүреді, ешкім қиналғысы келмейді. Өйткені TikTok қарайды, Instagram қарайды, неше түрлі арамтамақ біздің арзанқол, роскошный, шикарный өмірді жарнамалап жүрген блогерлерге қарап, соларға ілесіп, еріп, неше түрлі жаңа көп қой, енді Динарасы бар, Баяны бар, Қаям жеген Бақа Шаяны бар, тағы басқасы бар. Енді айтсаң көңілге келеді, бірақ кімді болса соны пір тұтып, соның артынан кете беретін жастар солар ұқсап өмір сүргісі келеді да, жұмыс істегісі келмейді. Анау дейді, мынау дейді, жылайды, еңірейді, псих, бәрі шетіне нервный, сосын әр нәрсе орын алады достар. Жалпы менің айтарым осы, енді саналы, ойланатын, ақылды азаматтармен бөлісіп отқан жайым ғой. Әйтпесе менің жаңағы миларын сідігі шайып кеткен жаңағыдай сілімтіктермен шаруам негізі шамалы ғана. Аман болайық, сау болайық достар, өзіңіз ары қарай ойланып қорытындысын. Ақбаянға қайта бара алмады. Себебі келме деген сөз айтқан. Келме. Кіргізбейміз. Даладан жібереді. Ол не масқара? Еще келмей деді айтады. 2-3 рет толғанды. Өзі де жылап, менің атамның жүзіне келіп, маған жылап айтты. Прям кісінің көзінше айтты. Біз 2-3 рет мен қызыма барғым келді, көргім келді, көре алмадым. Көргізбеген, келме деген кім айтқан? Оны точно айтқан жоқ, келме деген. Жаңа үйді Жангелдиндегі ата-анасы, Ақбаянның ата-анасы жалдап беріп отырған, иә, түсіндіңіз? Жалпы айырылысқаннан кейін тәтенің өзі бірге десіп, бірге көшірістік. Жалпы Ақбаянға барып тұрмыз, тамағын апарып тастаймыз, кездеспейміз. Тек тамағын алып беріп кетеміз балдарға. 2 рет барып кеттім, артынан деген Махамбеттен білім ордасынан бізге рұқсат қағаз керек дегесін, біздер содан кейін бара алған жоқпыз. Бұрынғы құдағиларыңыз келген жоқ па? Кешірім сұраған жоқ па? Жоқ, келген де жоқ, кешірім де сұраған жоқ. Ең болмаса алдымыздан бір ауыз сөз айтып, кешірім сұрап кетуге болатын еді. Келген жоқ, алдымыздан өтті. Күдікті ретінде Сұлтан Сәрсемалиев танылды. Оған қатысты қылмыстық кодексінің 99 бабы бойынша адам өлтіру, 2 немесе одан да көп адам өлтіру фактісі, қылмыстық кодексінің алаяқтық фактісі және ұрлық деректері бойынша бірнеше эпизодта қылмыстық істер тергеп тексеріліп, айыптау актісімен қылмыстық сотқа жолданды. Бұл қылмыстық іске Сұлтан Сәрсемалиевтен басқа өзге қылмысқа қатысты тұлғалар анықталған жоқ. Ақбаян Мұханғалиеваға қатысты қылмыстық істің шегінде өндірістен оған қатысты тоқтатылды. Яғни қылмысты жасыру фактісі бойынша қылмыстық іс бөлектелініп, қазіргі таңда бөлек қылмыстық іс тергеп тексеруде. Ақбаян Мұханғалиеваның денсаулық жағдайына байланысты тағайындалған сот психиатриялық сараптамасының қорытындысы бүгінгі таңда алынған жоқ. Аталған сараптама қорытындысы алынғаннан кейін қылмыстық іс бойынша түпкілікті Мұханғалиеваға қатысты баға берілетін болады. Ол кісі қазір қайда, Ақбаян Мұханғалиева? Ақбаян Мұханғалиева қазір таңда сот психиатриялық сараптамасында. Асты Атырауда ма, Алматыда? Дәл қазір ол кісі Атырау қаласына жеткізілді. Қазір Атырау қаласында. Не себепті мұндай әрекетке барғаныңызды айта аласыз ба? Сізге қатысты қандай да бір пікір білдіресіз ба?
Алматыда қарама. Атырау облысы Махамбет ауданы Махамбет облысы. Жұмысшыларыңыз бар? Жоқ. Саған да жоқ, әке шешеңе де жоқ деп өз балаларымен өзімді бопсалап осындай қылмысқа итермеледі. Әйеліммен 10 жыл тату тұрдық. Әу баста арамызда келіспеушілік болғанда 5 бала болмас еді және 10 жыл уақыт бірге тұрмас еді. Тек әйелімнің үй іші отбасыма шектен жөн-жосықсыз араласып, әйеліммен ортамызға шығып ажырастырды. Сонда да біз бөлінгіміз келмей бірге тұра бердік. Сонда да қайта қоқанлыққа көрсетіп, отбасыма араласуын тоқтатқан жоқ. Осы қылмыстың барлығы сол әйелімді менен тартып алып, 5 баламды саған да жоқ, әке шешеңе де жоқ деп өз балаларымен өзімді бопсалап осындай қылмысқа итермеледі. Және де өте адам төзгісіз ар-намысыма тиді. Сондықтан мен соңғы уақытқа дейін отбасымды толықтай сақтап қалуға әрекеттер жасадым. Балаларымды анасынан да әкесінен де өзі кішкентай кезінен туып өскен, бағып өсірген туған әжесінен де айырғым келген жоқ. Ең соңғы сәтте отбасымды сақтап қалам деген бүкіл айла тәсілім бәрі таусылып, уже қажырым таусылып, тіпті олардың іс-әрекеттері, сөздері мен ақылынан алжастырып, жүйкемді жұқартып, адами болмысымды күйретіп жіберді. Сосын осындай қылмысқа бардым деп есептеймін. Мен Ертең басшы талқылаудан айналса, сол уақытта сіздер сотқа жауап аламыз. Сол кезде барлық жағдайыңызды өзіңіз сотқа егер де жауап бере берсеңіз, барлығын сізге тыңдаймыз. Оны басынан бастап өзіңіз айтып бересіз. Енді өзіңізге түсініп тұрсыз ғой, енді бұл егер де сондай бір қандай да бір қысым болатын болса, сізге ол туралы арнайы құзырлы органдар бар, ағайын тума бар. Шықты. Қазаға ұшырату арқылы шешіп келіспеушіліктің нүктесін қоюға шешім қабылданған. Астана бөлмесінде көздеген қылмыстық құқықбұзушылық пиғылын жүзеге асыруға ыңғайлы ас-үй пышағы бар екенін түсінген Сәрсенғалиев Мұханғалиевпен алысу барысында Астана бөлмесіне дейін өзін қорғап артқа шегініп барған. Аталған бөлмеге жеткен Сәрсенғалиев Астана жиһазының бетінде пышақ тұрғанын көріп, оны оң қолына алып қаруланған. Көздеген қылмыстық құқықбұзушылық пиғылын жүзеге асыру үшін тиісті дәрежеде қаруланған Сәрсенғалиев өзіне қарсы тұрып жасаған және мойын тұсынан қысып ұстап тұрған Мұханғалиевтің сол және оң жақ кеуде тұсынан, іш қуысынан оң жақ қолында болған ас-үй пышағымен бағыттап бірнеше мәрте ұрып соққылар жасаған. Сәрсенғалиевтің пышақпен жасаған бірнеше ауыр соққы салдарынан Мұханғалиев оқиға орнында тірі кемістен қаза болған. Осылайша Сәрсенғалиев Мұханғалиевті толыққанды қазаға ұшыратқанына көзі жетіп, қылмыстық құқықбұзушылықтың іс-әрекетінің ізін суыту арқылы жауапкершілікке жалтару жолын ойластыра бастаған. Адам өлтіру, яғни құқыққа қарсы қасақана қазаға ұшырату болып табылатын қылмыстық құқықбұзушылық іс-әрекетінің ізін жасыру жоспарын толыққанды жүзеге асыру үшін Мұханғалиевтің мүрдесін жақынында орналасқан жерлердің бірін қазу арқылы көміп тастау туралы шешім қабылдаған. Көздеген жоспарын өзі ойлағанда іс-әрекетін әшкере болмайтындай, ешбір бөгде адам көрмейтін дәрежеге орындау мақсатында сол күні түнгі мезгілде күткен. Әрі қарай мамыр айының 15-іне ауған тұста сағат 00 шамасында Сәрсенғалиев үйінің ауласына орналасқан күректі қолына алып, үйінің оңтүстік бағытында орналасқан қабырғасының іргесінен 60 см арақашықта орналасқан жерді қасып бастаған.
сағат 03:00 шамасында тереңдігі 1 метр, ені 80 сантиметр болатын шұңқыр тас бітірген Сәрсемалиев үйдің ішінде жатырған Мұханғалиевтің қалтасынан қарау барысында жеке куәлігін, Қазпошта банкомат карточкасын, құны 20 мың теңге болатын маркасы Samsung A20 ұялы телефонын, 3 мың теңге ақша қаражатын көріп, өтеуі мүмкін